Сәлем, достар! Бүгін сіздермен өте пайдалы ақпаратпен бөліспекшімін. Пиндуодуо платформасында тікелей фабрикадан шыққан өте сапалы товарларды қалай оңай тауып алуға болады? Видеоны толық қарап, лайк, комментарий қалдыра кетіңіздер. Біз бұған дейін сапалы товар табу үшін әрбір товарға кіреміз, оның продажа санын қараймыз, магазин рейтингісін, отзывтарын, сондай-ақ сапалы товар белгісі бар, иә, бізде бренд товар, субсидия, 100% оригинал белгісі, сол тәрізді белгілердің барлығын зерттеп шығатынбыз. Оның барлығы, әрине, бірқатар уақытты алады, соның өзінде ожидание реальность болып жатады. Енді фабрикадан шыққан тауарларды оңай табу үшін бізге мына поискке барамыз. Мына жерде жазып тұр ғой, соның екіншісін таңдап қоямыз. Бұл магазин бойынша іздеу дегенді білдіреді. Енді Google переводчикке өтеміз де, фабрика сөзін қытайшаға аударып аламыз. Аударып алдық, қоямыз. Қазір аударылмай қалды. Фабрика сөзінің қытайша атауын қоямыз. Осындай категориялар ашылады. Астында аударып алып, қажеттісін таңдасаңыздар болады. Біріншісі әйелдер киімі дейді, фабрикалық продукциялар дейді. Осы жерден балалар киімін таңдап алайын. Маған өте сапалы балалар киімін сататын магазиндерді шығарып берді. Біріншісіне мысал ретінде кіріп қарасақ, мына жерде магазин атауының үстінен басамыз. Осындай терезе шығады. Бұл лицензиясы бар магазин дегенді білдіреді. Магазин 5 жұлдызды. 4 дегеніміз рынокта 4 жылдан артық жұмыс жасайды, 100 мыңнан астам продажасы болған және де 2072 тұрақты подписчиктері, сатып алушылары бар дегенді білдіреді. Енді бір товарға кіріп көрейік. От белгісі тұр екен. Товардың астында минус, плюс белгісі бар, яғни товардың сапасына гарантия береміз. Егер товар сапасыз келетін болса, онда сізге товардың 10 құнындай өтемақы төлеп беріледі. Және де астында қарасаңыздар, мына жерде комментарийлар, иә, комментарийлары өте көп, 4018. Оның жанында біз білетін грузовичоктың белгісі тұр, иероглифі тұр. Бұл да сапасы жақсы екенін білдіреді. Комментарийға кіреміз. Астыға түсіріп қарасақ, жағымсыз комментарийлар жоқ. Магазин 5 жұлдызды. Товар магазинге кіріп көрейік. Мына бір магазинге кіреміз. Продажа саны әрине азырақ, алайда бұл жерде де лицензиясы бар магазин. Тікелей заводтан алғаннан кейін бәлкім продажасы азырақ көрсетіліп тұр. Үстінен басамыз, міне, лицензиясы бар. 48 сағаттың ішінде товарыңызды жеткізіп береді. 7 жылдан артық рынокта жұмыс жасайды. Сондай-ақ мына жерде астында тұрған грузовичок, яғни сапалы товар белгісі бар екен. Бір товарға кіріп көрейік қазір. Рейтингісі 4,5 жұлдыз. Астында товардың сипаттамасы 100% полиэстерден жасалған. Яғни материалдарының барлығы бұларда қосынды, синтетика емес, 100% полиэстер, 100% хлопок болып келеді дегенді білдіреді. Осылай кез келген өзіңізге қажет категориядағы сапалы товарларды іздеп қарасаңыздар болады. Міне, мына магазинге де кіріп көрейік. Қолданушылар өте көп екен, 20 483. Бір товарды қаратын болсақ, көпшіліктер айтуы мүмкін, е, өзіміз білетін бренд товар, 100% оригинал белгісі барлығы тұр деп. Алайда тікелей осы жерден қарайтын болсаңыздар, онда сіздер 1040 магазиннің, 1040 товардың ішінен іздеп отырмайсыздар. Сіздерге өте сапалы деген магазиндерді шығарып береді, тек соның ішінен таңдап алуға мүмкіндігіңіз бар. Ақпарат пайдалы болса, каналға тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар.